қоңыраудың сыңғырын тек Венада естуге болады. Және тек қана жылына 11 рет үлкен мерекелер мен австриялықтарға арналған жыл тойларында ғана. Померин қоңырауы веналық келі Стефан шіркеуінде Еуропа бойынша үлкендігімен екінші орында. Ол 180 түрік сеңбірегінен құйылған. Мынау жерде сол туралы оқуға болады. Болмайтында шығар жалпы салмағы 21 тонна. Қоңырау шіркеудің салынып болмаған солтүстік мұнарасында орналасқан. Ал одан да биігі оңтүстігіндегісі өз пішіндерімен атақты. 136 метр және қарау алаңы бар. Бірақ біріншісінде сияқты оның жедел сатысы жоқ. Венаны жоғардан көру үшін 343 сатыдан тұратын биік баспалдыққа көтерілу керек. Биіктіктен қорқам, масқара ғой. Мен қазір Венаның ең биік нүктелерінің бірінде тұрмын. Ортағасырлық храмдар сияқты киелі Стефан шіркеуі құпиялар мен жұмбақтарға толы. Кейбір тас блоктар римдік күмбездердің және қорғаныс қабырғаларының үзінділері болып келеді. Ойып жасалған тас кілем көрерменін ортағасырлық аңыздар мен діни нышандар әлеміне алып кетеді. Мұнда адамдардың өсімдік өрнектерін, құстарды, ғажайып жануарларды, сақалды ергежейлілерді, ертегі құбыжықтарын көруге болады. Кейбір зерттеушілердің айтуынша, Штефанстом қабырғаларында шіркеуді тағы осылай деп те атайды. Бұрынғы билеушілердің және орта ғасырдағы аңыз адамдардың жолдау хаттары жасырылған. Алайда шіркеу қабырғалары рухани ағартушылық үшін ғана қолданылмаған. Әлі күнге дейін одан ұзындық, көлем және салмақ өлшемін көруге болады. Солар арқылы орта ғасырларда тауарды сатып алғанда тексерген. Бұрын шіркеу алдында сауда алаң орналасқан. Маталардың ұзындығы өлшенетін, кез келген сатып алушы алданбас үшін өлшеп ала алатын. Егер алданғаны белгілі болса, ала қол сатушы үлкен қоржынға кіргізіліп, бәрінің көзінше дунайға малынатын. Осы жерден дымқылданған абырой сөзі тараған болса керек. Ұлы католикалық құрылғының ішінде біраз қызық бар. Тап осы жерде тарихшылардың айтуынша, құпиялы кеште болған дастарханның бір бөлігі бар. Онда Иисус Христос рухани құпияларымен бөліскен, және оқушылармен бірге ас ішкен. Бұл жерде тағы әулие Валентиннің қуаты бар. Бірақ шіркеудің келушілеріне ұмытылмайтын әсерді оның астында дүние қалдырады. Бұл орын Штефансдом үңгірі. Бұл жерде Мария Терезияның ішкі құрылымдары сақталған. Олардың бәрі спирттелген түрде сақтаулы. Елестете аласыздар ма, масқара ғой. Оны түсіруге және көрсетуге мүлдем болмайды. Біз тәуекелге барудамыз. Жерасты қорымда Габсбургтың монарх отбасын 72 мүшесі мен әр кезеңінің ұлы тарихи қайраткері соңғы баспанасын тапқан императорлар мен ғалымдар, бай көпестер мен епископтар, герцог Рудольф 4-ші мен ханзада Евгений Савойскийден белгілі сәулетші Фишер мен Хильдебрандқа дейін. Бұл жерде тағы 11 мың жергілікті тұрғының сүйектері жерленген. Олар қолөнершілер мен сүт сатушыларынікі, аспазшылар мен саудагерлердікі. Денелері бөлек жайларға толғанша дейін қаттап тасталынған, содан соң сылап тасталынған. Залдардың біреуінің ортасында домалақ тесік бар. Бұл жерге көптеген веналықтардың өмірін алып кеткен оба ауруының құрбандарын тастаған. Бұл орын сені жіберу үшін ақша төлейтін жалғы жер. Шыны керек жүрек майынып кетті. Мұндаған адамдардың бірге жиып қойылған сүйектеріне қарау, жағымды сезімдер қатарына жата қоймайды. Мен тіпті мұнау тамаша шіркеудің сүйектерден салынғаны туралы әскерден қалай құтыларымды білмеймін. Бұл этот замечательный величественный собор, он просто на костях стоит. Ал австриялықтар мен веналықтар бұдан оғаш ештеңе көріп тұрған жоқ. Жалпы олардың өлімге деген көзқарастары өзгеше. Ол шарасыз болғандықтан да оған өмірдің бөлігі ретінде қарау керек.